Бәріңе сәлем, бүгінгі видеода 100 000 теңгеге компьютер құрастырамыз. Мен бұл видеоны түсірмеуге қатты тырыстым, бірақ сендер бұрынғы тура осында видеоның комментіне 2020 жылы актуальный болған ПК туралы жазасыңдар. Хотя ол кезде майнинг бумынан құрастырған ПК 15 күннен артық актуальный болмайтын. Сол үшін бүгін барлығына қолжетімді компьютер болады, даже любой школьник ақша жинап құрастыра алады. Және ескертейін, сборка Алиэкспресстен, Ойлыксан және кішкентай бөлігі Каспидан болады. Енді көп сөйлемей видеоға кеттік, короче. Сборканы мен бастайын, бірақ тағы да 10 секундтық ескерту. Бұл сборканы сендерге құрастыруға 100% кеңес бере алмаймын. Бұл видеоны менің атымнан жай ғана подсказка ретінде қабылдаңдар. Құрастырсаңдар өз рисктарыңа байланысты, бірақ мен өз басым AliExpress-ке сенемін. Сол үшін ең алдымен процессорден бастайық. Процессорымыз осы сборкада комплектпен болады, себебі солай арзан, солай қауіпсіз. Бұл комплекттегі процессорымыз Xeon E5-2640 болады. Мощность жағынан примерно магазинда сай келетін аналогын таппадым, бірақ где-то онлайн ойындарға, мысалы CS:GO, Dota деген сияқты, одан кейін 2013 жылғы Far Cry 3 деген сияқты ойындарға жарайды. Процессордың бір жақсы жері 6 ядерме 12 потокта жұмыс істейді, яғни монтаж кезінде After Effects-і де көтереді деген сөз. TDP-сы 95 ватт, қалғаны нанометр, кэш, частота дегенді айтпай қояйын, оны сендер бәрібір түсінбейсіңдер. Ал оны қатты көргілерің келіп бара жатса, описанияда комплектқа ссылка бар, сол жерде толық характеристикасы жазылған. Осымен процессор туралы айтатын қатты ештеңе жоқ, ең бастысы арзан бағадағы топ таңдау. Енді материнский платаны айтайық. Платаның сокеті ең алдымен LG 2011, ал оперативкаға 4 слот бар, DDR3-ті көтере алады. Материнканың плюстары қатты көп емес, ең басты айтатыным, ода M2 SSD-ге слот бар. Яғни болашақта апгрейд жасайым десеңдер, именно осы памет жақтан жасасаңдар болады. Сосын айтарым, егер де осы комплектті заказ берсеңдер, жарайды, бұл ғана емес, общий Алидан материнский плата алсаңдар, ода CR2032 деген батарея болады. Ол дөңгелек формада жасалған. Менің айтқым келгені, сол батарея материнский платамен бірге келмейді, себебі Қытайдың почтасында ондай батареялар тыйым салынған. Сондықтан да егер де BIOS ашылмай жатса, онда сен батарея салмағансың деген сөз. Сол үшін заказ бергеннен кейін батарея сатып ал. Ол любой магазинде сатылады. В общем, материнский плата жайында сендер түсіндіңдер деп ойлаймын. Енді комплекттегі соңғы келетін зат оперативный память туралы айтайын. Озу сендерде комплектте 4 штук болып келеді. Каждый 4 гигабайт 1333 мегагерц, яғни толығымен 16 гигабайт болады. Сендерге бұл 16 гигабайт қатты требовательный емес программаларға және бағанаға айтқан онлайн ойындарға келеді, яғни CS:GO, Dota деген сияқты. Бірақ әрине сендер қазір вроде DDR5 шығып жатыр, қандай DDR3 деулерің мүмкін. Я ол өте аз, сонда да уайымдаудың керегі жоқ. Себебі біріншіден сенде процессор Xeon болғандықтан оперативный памятьқа тәуелді емес. Екіншіден, оперативный память серверде істегендіктен компьютерде ол басқалай жұмыс істейді. Үшіншіден, бізде бюджет бар болғаны 100 000 теңге болғандықтан бұдан артығын таппайсың. В общем, осы комплекті заказ берсеңдер болады, ішінде процессор, материнский плата және оперативный память болады. Бағасы общий доставкамен 50 000 теңге. Енді келесі затқа кеттік. Бұл бізде видеокарта деп ойласаңдар, күте тұрыңдар, ол кейінірек. Бірінші AliExpress-ті бітіріп алайық. Және бұл зат бізде память сақтайтын накопитель. Негізі бұл жерде жесткий диск алуға болар еді, бірақ олай сендерге қиын болады. Сол үшін SSD алайық, память аз болса да. Кейінірек жетпей жатса өздерің жесткий диск, немесе тағы да SSD аларсыңдар. Бұл жолы SSD бізде no-name компаниядан болады, бірақ отзывтарға қарасақ, барлығына оның жылдамдығы ұнаған. Ал ең жақсы жері, бұл SSD еще Каспи, Белый Ветер деген сияқты магазиндағы SSD-лерден арзан. Сенің дәл қазір бюджетің ровно 100 000 теңге болса, 256 гигабайт аласың, хотя бюджеттің олай ровно болғаны дұрыс емес. Білемін, бұл 256 гигабайт сендерге жетпес, сол үшін де ақша қосып көп алсаң болады. Мен жай үйтіп істейтін болсам, бюджеттен шығып кетеді. Бағасы примерно доставкамен 10 000 теңге болады, өзіңе ұнаған SSD-ні таңдадың деп ойлаймын, енді біз ары қарай кеттік. Ендігі таңдауда видеокарта, қандай деп бағаналы бері ойланып отырған шығарсың, себебі оны таңдау қиын. Еще мынадай бюджет болса, дайын емес адам вообще қиналып кетеді. Бірақ сенің жолың болды, себебі сенде Ачик деген көмектесетін адам бар, деп мақтанып алуға болады. Енді ең алдымен мен сендерге видеокартаға бөлген бюджетім 30K екенін айтайын. Бізге ең бастысы осы бюджеттен аспау керек, себебі біз видеокартаны AliExpress-тен емес, Ойлыкстан аламыз. Мен сендерге дәл қазір бұндай бағаға қандай видеокарта алуға болады айтайын. Қараңдар, 30 000 теңгеге жетпей сендер Nvidia-дан GTX 650, 650 Ti, 660, 750, 750 Ti, ал жолдарың болып жатса 760, 760 Ti, даже 950 алсаңдар болады. Енді AMD-дан қараңдар. Radeon HD 7850, 7870, 7950, жолдарың болса 7970. Бірақ бұлардың барлығы GTX 750 Ti-мен бірдей болғандықтан сен Ойлыксан осыны алдың деп ойлап, тестовый стенд бізде GTX 750 Ti болады. Бұның арасында хотя бы сен біреусін таңдады деп ойлаймын, енді қызық жеріне кеттік. Сендер бұл видеокартаны қалай тексересіңдер? Видеокартаны тексеру 5 этаптан тұрады. Бірінші этап, тапқан видеокартаның номеріне хабарласасыңдар және кездесуді оның үйіне жасайсың. Яғни паркте кездесейік, саған әкелемін немесе доставкамен беріп жіберемін десе, бірден отказ. Екінші этап, үйіне барғанда видеокартаға визуалды тексеріс жасайсың. Яғни видеокарта шаң немесе таза болып тұрса, онда ол екі затты білдіреді. Шаң болса, ол видеокартаны ашпады дегенді білдіруі мүмкін, ал таза болса, ашылып ремонт жасалған дегенді білдіруі мүмкін. Бірақ бұл қатты маңызды емес, себебі одан кейін сен тағы да тексересің.
Ең бастысы тексеріс кезінде сатушымен видеокарта жайлы көп сөйлес, ол саған өтірік көп айтатын болса, отказ беруге стоит. Үшінші этап видеокартаны ПК-ға салып, оны Furmark, GPU-Z және ойындарға тексер. Furmark пен GPU-Z-ті түсіндірмей қойын, сендер оны Google-дан және YouTube-ты ақтарып отырып тауып аласыңдар. Ойындарда тексергенде видеокарта дефекттер бермеу керек, яғни ойын ойнап жатқанда жақсылап қара, экранда сызықтар немесе объекттердің түсі басқаша болмауы керек. Төртінші этап сатушыға видеокартаның ішін аш деп айтасың. Сосын ашқан кезде чипінде ешқандай дефекттер байқамасаң, онда видеокартаны алуға стоит. Бірақ соңғы 5-ші этап бар. Бұл жерде уже сен видеокартаның бағасын түсіруге тырыс. Қаншалықты арзан, соншалықты жақсы. Осы үшін мен OLX-ті жақсы көремін. Сендерді видеокартаны дұрыс тексеруді үйренді деп ойлаймын. Енді қалған комплектующийларға кеттік. Келесі комплектующиіміз ол блокпитания. Бұны да біз OLX-тан аламыз және мен сендерге әрине блокпитанияға эконом жасамаңдар деп айтар едім, бірақ сенде бұндай бюджетпен жағдайың мәз емес. Себебі OLX-тан саған берілетін бюджет тек 4000 теңге. Осы суммаға блокпитания алу керексің. Енді қара, бұндай бағада сен қандай ала аласың? Біріншіден ватность аз алу керексің. Егер де сенде видеокарта GTX 750 Ti болса, саған 350 ватт жетеді. 4000 теңгеге как раз сен осындай ватты аласың, себебі сенде басқа вариант жоқ. Әрине сен айтуың мүмкін, бұндай бағаға БП таппаймын деп, бірақ кейбір адамдар өзінің ескі компьютерінен алған блокпитанияларды сатады. Ал өздерің білетіндей, ескі компьютердегі блокпитаниялар қазіргілерге қарағанда әлдеқайда надежный. В общем, бұл жерде де сендер қателеспейсіңдер деп ойлаймын, енді корпусқа кеттік. Корпусты тоже OLX-тан аласың, бірақ менің қымбатты подписчигім, осы жолы сен Аэрококтың RGB корпусын ала алмайсың өкінішке орай. Сол үшін OLX-ті ашып 1000-2000 теңгеге говно темір болса да іздеп көр. Саған ең бастысы қосылатын перезагрузка кнопкасы істесе болды. Хотя перезагрузка кнопканы әлі қолданатындар бар деп ойламаймын. Тоже дұрыстап аласың деп ойлаймын, бірақ бұл қиын емес. Енді соңғы зат кулерді айтсам. Бұл жолы сен басқа комплектующийларға қарағанда Каспидан аласың. Себебі мен сенің процессорыңның күйіп кеткенін қаламаймын. Былай қарасам, сен процессорыңның TDP-сы 95 ватт болса, саған 100 ваттан жоғары кулер алу керек. Сол үшін бағасы 8000 теңгелік Deepcool Gamax 300-ді аласың. Иә, 100000 теңгеден асып кетті, бірақ олсыз никак, өйткені видеоның басында мен солай айтып қойғанмын. Компьютердің комплектующийларын сен жақсы жинады деп ойлаймын, енді оны құрастыру ғана қалды. Бұл процеске саған өкінішке орай көмектесе алмаймын, сол үшін YouTube-та обзорлар бар. Енді осымен қазірмен қоштасқаннан кейін менің озвучкамсыз ойындарға тест болады. Осымен видеоға лайк басып, каналға тіркеліп кетіндер, видео аяқталды, давайте короче.